Өзге де тақырыптарға ойыссақ, Жүсіпбек Аймауытов атындағы облыстық театрының репертуары тағы бір тың туындымен толықты. Ақын, жазушы, философ Шәкәрім Құдайбердіұлының туғанына 165 жыл толуына орай. Ақынның ұждан әңгімесінің желісі бойынша ұждан қойылымы көрерменге ұсынылды. Ақын Шәкәрімді толғандырған ар, ұят, ынсап, намыс атты басты адамдық қасиеттер жұтандап жұтылып барады. Қойылымда ұжданнан айрылған қоғам хайуан күн кешіп, азып тозып бара жатқанын бейнеледі. Атының өзі айтып тұрғандай, ұждан. Қазір қоғам ұждансыз. Бұл жерде нақты бір оқиған емес сол. Ғаламдық, адамзаттық мәселелерді көтеріміз келіп отыр. Өйткені адам қай кезде де адам. Адам қай кезде адам болып қалады. Біз қалай алып адам болып қаламыз. Сол жағын біз өткір сынап көрерменге ой тастағымыз келді. Жалпы айтқанда көрерменнен өзінің ыстық бағасын беріп жатыр. Ұждан қойылымның режиссері мәскеулік Азамат Нығманов. Бұл премьера бүгінгі қоғамның бет бейнесін ашық көрсетті. Адамдар арасындағы алауыздық, қоғам ішіндегі мейірім, жауапкершілік қасиеттерінің жоғалуы. Әртістер де бұл құбылысты бір деңгейде түрлі образдарда сомдады. Наше общество. Біздің қоғам сыбайлас жемқорлық көріністерінің барлық проблемасымен негативін түсінді. Қойылымда сыбайлас жемқорлық көріністерінің зияны мен салдары нақты көрсетілген. Ұждан премьерасына ұжымның 90% жұмылдырылды. Әдеттегідей актерлік құрам қойылымды жоғары деңгейде халыққа ұсынды. Бастысы көрерменге діттеген эмоцияны жеткізе білді. Мұнда бір біріне ұқсамайтын актерлар сахнада жүр. Фактура жағынан болсын, қай жағынан болсын. Олардың сөйлеу мәнерінде, олардың табиғаттарының да әр алуан түрлі екен көріп тұр. Олардың өмірлік тәжірибесі де әр алуан екен көріп тұр. Сол барлығы қосылған кезде, ол сондай бір компактты, өте бір бос орны жоқ ұжым екен көрінеді. Біз енді басқа да спектаклін көргенбіз Павлодар театрының. Бірақ та бұл спектакль Шәкәрімнің әні сияқты басқа спектакльдің өзгерек екені рас. Ұждан қойылымының жарыққа шығуы кілмақты театр саңлақтарының ой өрісінен өткен. Театр ұжымы енді бұл спектакльді Қазақстанның басқа да аймақтарында көрерменге ұсынуды жоспарлап отыр. Мөлдір Сағидолла, Айбек Азиз, Ертіс ақпарат.